шығыс жекпе-жектерінің түрі көп. Солардың бірі кудо. Оның пайда болғанына көп бола қойған жоқ. Дәлірек айтсақ, негізін 1981 жылы жапондық Адзумой Такаси қалаған. Бұнда карате, дзюдо, тай боксы секілді бірнеше спорттың әдіс айлалары бар. Қазіргі таңда елімізде оны дамыту бағытында жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Ал жайық жерінде арнайы үйірменің ашылғанына жарты жылдай ғана уақыт өтті. Мен осы спортпен айналысып жатқаныма 5 айдай уақыт болды. Кудо дегеніміз ол басқа спорттан айырмашылығы айтарлықтай көп емес. Каратэден айта кететін болсақ, бәрі де кимоно, бірақ та біздерде басымызда әден өзіміз шлем болады, өзің қолғап болады, болевой тарту, тағы да басқа да нелерді қолдануға болады. Бір-бір ұпайдан беріп отырады. Ол соққан сайын, мысалға земмен тепкенде бәрі де болады деп айтты ғой. Соның бәрі де ұпай деп саналынады. Болевой, егер де болевой тартылған уақытта бірден жеңіске жетеді. Қазіргі таңда жаттықтырушымыз Мусайынов Асхат Бейсенбаевич. Спорт түріне 25-тен астам спортшылар қатысып, көріп жаттығып жатыр. Солардың бірі Темірлан Мержанұлы, жасы 9-да. Қаламыздағы нөмірі 1-ші мектептің 3-ші сынып оқушысы. Кудо үйірмесіне 42 айынан бері келіп жүр. Сабағын үздік оқитын ол, спортта да озық. Болашағынан үлкен үміт күттіретін жас талант аз уақыттың ішінде көп нәрсе үйреніп үлгірді. Ақтөбе қаласында өткен республикалық турнирде алғаш рет бағын сынады. Бірнеше жыл айналысқан бақталастарын қапы қалдыра алмаса да, кәдімгідей қарсылық көрсетті. Келесі сайыстарда жүлдегер атану үшін қазір тынымсыз тер төгуде. Мені кудо секциясына әкем алып берді. Біз аптасына 10 рет тренировка жасаймыз. Басында қиын болды, енді бәрі оп-оңай. Кудода тек денеңді сынықтырып қоймай, күш пен жігеріңді қалыптастырады. Мен болашақта үлкен жарыста да еліміздің жалауын желбіретін келеді. Бұл спорт менің сабағыма еш кедергісін келдірмей, тек уақыт тапсам болды. Жеңіске жету үшін жаттығуларды үнемі жасау керек және бапкерімді тыңдау керек. Жекпе-жектің қандай түрі болмасын, адамнан темірдей төзімділікті талап етеді. Жанкешілік танытып, ерінбей еңбектенгендер ғана жарқын жеңістерге жетеді. Осы айдың аяғында Алматы облысында республикалық турнир өтпек. Сол жарысқа жайық жерінің командасы қатысады деп күтілуде. Жерлестерімізге жеңіс тілейміз. Мінекей құрметті көрермендер, хабарымыздың бүгінгі шығарылымы осындай болды. Әр жексенбінің кешінде эфирге шығатын жастар бағдарламасын жібер болмаңыздар. Армандары асқақ, мақсаттары айқын, белсенді бүгінгі бүгін өкілдерін жан жақты насихаттауды алдыда жалғастыратын боламыз. Осына өмірде бәрекелі дейтін сәттеріміз көп болғай.